қаңтардың 27сі күні мамлют ауданындағы Бексей тауылында жеке тұрғын үй өртенді салдарынан 30 жастағы отағасы көз жұмды от пеш бөлмеде таңғы бестер шамасында бас көтерген алайда тілсіз жаудың неден шыққаны әлі анықталмапты мамлют аудандық төтенше жағдайлар бөлімінің бастығы Амер бекчентаевтың сөзінше ер адам қызыл жалыннан жұбайы мен екі кішкентай баласын алып шыққан өзі неге екені белгісіз қайтадан ішке кіріпті өкінішке қарай далада күткен жанұясына оралмаған за январь 2023 года на территории Мамлюского района жыл бері мамліт ауданында екі өрт оқиғасы орын алды салдарынан бір адам көз жұмды қызыл жалын көбінесе жеке тұрғын үйлерде орын алып жатады өрттің негізгі себебі электр жабдықтарын дұрыс пайдаланбауе өңірімізге келетін болсақ жыл басынан бері облыста 44 өрт оқиғасы тіркелген бұл өткен жылдың сәйкес мезімімен салыстырғанда жеті пайызға көп өкінішке қарай қызыл жалынның кесірінен 7 адам көз жұмған ал газдан сегіз тұрғын уланып біреуі ажал құшқан на территории северо казахстанской области объявлен месячник пожарной безопасности бүгінгі күнге дейін тұрғын үйлерде рейттігі шара жүргіздік өрт қауіпсіздігі айлығы шеңберінде 6 мыңға жуық баспананы аралап шықтық сондай ақ полиция қызметкерлермен бірігіп ішімдікке жақын 400-ге тарта отбасыға барып 8 мыңнан астам жаднама тараттық мамандар 38 мектепте оқушылар арасында жиын өткізіпті құтқарушылар ата балалардың қауіпсіздігіне баса назар аударуды сұрайды Бүлден сембаева арықбаев мтрк